Ақтөбеде ақша қалданып жұмысқа жегілген жетім бала құлдықтан босап шықты. Айтуынша 3 ай бойы оны Қобда ауданының тұрғыны қорлықта ұстап мал бақтырған. Ал қашып кетсең өлтіремін деп қорқытқан көрінеді. Мал баққан азамат Қобда ауданынан Ақтөбеге жаяулатып қашыпты. Қазір 21 жастағы жігіт облыстық аурухананың гаражында өмір сүріп жүр. Жасылан Сәндібеков осыдан 2 жыл бұрын Ақтөбедегі жайсаң жетімдер үйінен шыққанын айтады. Содан бері жалданып жұмыс жасап, әркімнің табалдырығында жүрмін дейді. Ал соңғы қожайыны еркінен тыс ұстап, нағыз құлға айналдырғанын айтады. Сөзінше, ақша төлеймін деп Қобда ауданына алдап алып кетіп, барғаннан кейін күндіз-түні малдың соңына салып қойған. Мал бақтым, құрылды үшін. Шей, шығалғандар атты. Кете алмадым, не? Неге кете алмадым? Жіберуім жоқ. Қорқытып ұстадым сонда сен? Қалай орықты? Өлтіремізді. Қазір құлдықтан құтылған Жасылан Ақтөбе облыстық ауруханасының гаражын паналап жүр. Жол бойынан тауып алған осы аурухананың жүргізушісі оны әзірге гараждың бір бөлмесіне орналастырыпты. Қаржау Бедеров Жасыланды өз үйіне тіркеуге отырғызғанын және оған қазір жан-жақтан жұмыс іздеп жатқанын айтады. Мен қаладан келе жатырдым ғой. Бұл ана жолда тұр, как раз күн салқын болып, бір қара суық. Жұмысыма жеткенше отырғызып алған ғой. Сөйлесіп дүрдом баласы болып шықты. Сосын қасыма келді, осында жатады біздің қасымызда. Ал ата-анасының қамқорлығын сезіне алмаған осындай жетім балаларды бақылайтын арнайы мекеме жетімдер үйі түлектерінің қал жағдайын жиі біліп тұрамыз деп ақталғандарымен Жасыланның оқиғасынан хабарсыз болып шықты. Айтуларынша, егер құлдыққа қатысты жағдай расталатын болса, құқық қорғау органдарына дейін көтеріп, жағдайды анықтайтын болады. 3-4 жыл бұрын бітірген бала, колледжде бітірген бала, бұны нақтылау керек, қай уақыттан бастап, енді жұмыссыз қалды, қай уақыттан бастап бұл жұмыс қолға алынатын болады. Енді оған көмектесесіздер? Әрине көмектесеміз. Ал облыстық ішкі істер департаментінің статистикасы бойынша өткен жылы Ақтөбе облысында осы құлдыққа қатысты 2 жағдай тіркелсе, биылдың өзінде құлдыққа жегілген 2 әйел адам шағымданып үлгерген. Айта кету керек, құлдыққа жегілді деп шағымданған адамдардың барлығы да ауыл шаруашылығымен айналысатын шаруа қожалықтарының құрбандары екен. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.